Бірақ іштей бір әттеген-ай болмай ма, құдай-ау, енді осыншама білім алып, білік алып, кәдімгідей өмір бойы енді бір нәтижеге жету үшін талпындым да талпындым, енді ауылда ол потенциалды қайда жаратам? Енді ол жерде де өмір бар, адамдар дамып жатыр, мүмкін... Түсінікті ғой, жоқ, ауылда өмір жоқ демейм, бірақ мысалы халықаралық қатынастардың кәдімгідей ғылымын кәдімгі түбіне дейін оқыған білімді ауылда қайда жаратасыз? Ағылшын тілін білемін, мектепте мұғалім болуға да болады. А, ұстаз, аха, иә, болады, болады. Жақсы жауап бердіңіз. Дәурен, қойылмаған сұрақты қойшы. Қош келдіңіз. Жалпы пысықтығыңызға таңғалып отырмыз ғой бәріміз. Сіздей жеңген болса енді арман жоқ шыны керек. Жалпы сұрағымнандай жаңа айтып отырсыз ғой, приозерскте тұрғанмын деп. Әскери кафедрада жұмыс істедім дедіңіз. Мен білуімше приозерскте үлкен бір гарнизон орналасқан. Сол жерге сізге қарулы күштер қатарына шақырту алдыңыз ба? Және Талғат ағаға сұрақ екінші. Әскери адам, әйел адамның әскери адам болып жұмыс істегеніне көзқарасыңыз қалай? Әйел ретінде ма? Әйел адамның әскери өмірде... Әскери қызметте болу қаншалықты сіңеді? Менің әйелім әскери қызметте жоқ, мен оған қарсымын. Өйткені мен болашақ әйелімді қалай көрем? Допустим, бүйтіп айтады ғой, болады ғой, қонаққа барасың, анаң айтады ғой, Талғат, қыз қандай пысық екен, бір шетінен қарап көрші деп. Сол кезде мен айтатыным былай, жерде тұрмағанмын, бізде сиыр жоқ, таңғы сағат 5-те тұрып, допустим, территорияны сыпырудың қажеті жоқ. Маған былай айтқанда партнер по жизни, по работе. Әйелді мен былай қараймын. Сенің қасындағы партнерің по жизни дейді ғой. Өмірлік серігің. Өмірлік серігің. Бірге бір жұмыс ашсаң да бизнес, советнігің сенің, көмек сұрайсың. Ақылшың, кеңесшің. Ақылшың, кеңесшің. Сондай боп тұрған әрине ол жақсы ғой. Бірақ әскери қызмет емес. Университет қабырғасында 2 жыл әскери кафедрада оқыдым. Оқыдыңыз? Оқыдым. Бірақ жұмыс жасамадыңыз? Жұмыс жасаған жоқ. А, Дәурен жұмыс жасамаған екен. Қандай мақсатпен оқыдыңыз онда? Отбасымызда ағам әскери салада болғандықтан, өзімнің неге көрмеске, неге бағымдысына көрмеске, қандай талаптар өте жоғары болды, барлық экзамендерінен өтіп оқыдым. Болашақта әскери немесе құқық қорғауға жақын органдарда жұмыс істеу арманыңыз бар ма? Өмір деген қызық қой, мүмкін болатын шығар. Мүмкін болады, е, ондай да болып қалуы мүмкін. Түсінікті. Жанека? Маған бір қызық болып тұрды, сіз осы уақытқа дейін жұмыс істеп, біраз дәрежеге жеттіңіз. Сізге егерде болашақ күйеуіңіз жұмыс таста істеме, бірақ та сіздің мысал үшін қызметіңіз өте жоғары жерде отырсыз, да? Айтса, сіз не айтасыз күйеуіңізге? Тастайсыз ба жұмысыңызды? Енді декреттік уақытта отыруға дайымын, басқа уақытта... Жоқ, басқа уақытта. Болды, сен мен әйелімсің, үйде отырасың, тек қана отбасымен айналысасың, менің жағдайым жетеді сен асырауға, үйде отырасың десек. Отыр десе, енді үйде өзімді дамытумен айналыса беремін. Қызметіңізді қоясыз, е? Қызметімді қоямын. Мұны Асеке, Асеке қазір, анандай комментарий без микрофона дейді ғой, конечно, карьераны істеп отырады. Мұны қараңыз, басқа шалап жауап берді. Сол үшін Асқар, у него этот, бывает же этот, қат қалған бір не, ой болады. Қағида. Я, қағида болады. Осында қыз тек қана карьерін қуып жүре береді. Еш уақытта үйде отырмайды. Еш қашан я күйеуін тыңдамай кетеді. Мұн, не айтасыз соған? Енді, жанында, мынандай ғой. Иә, бәрімізде сөйлейміз ғой, микрофон сізге аса ештеңе айтқан жоқ. Жоқ, емес, просто сізде мен просто ойымды білейін деген едім, да? Арқылы, ана кісі арқылы өзіңізді былай білгіңіз келген секілді. Дәл сіз үйде отырмайсыз, мен сізді білемін ғой. Жоқ, Асқар. Очень смешно, Альмира. Негізінде Шахкер мырза, именно Шахкер мырза маған сұрақ қойды. Егер де, я осы уақытқа келдім ғой мен осы жасқа. Егер де сізде де мысалы үшін жұмысыңыз бар, үйде отырасыз, мен айттым, мен үйде отырамын деп айттым. Өйткені осы уақытқа дейін жұмыс істеп білдім қандай екен. Және де мен бүкіл өмірімді тек қана жанұяма арнағым келеді. Жұмыс істеп болдыңыз ғой? Иә. Болды онда, бақытты болыңыз сол. Бір үйдің келіні болып, сол үйді бастайбат судайсыңыз болды. Рахмет. Сізге де тағда сұрақ. Сіз «Игра престолов» көрдіңіз ба? Просто не үшін сұраватым, қазір айтам. Көрмеген. Көрмегенсіз ба? Бізде ағылан таңғалады, бізде
қанша 24 қатысшымыз, ішкіміз, ішқайсымыз көрмеген екен. Ешқайсыларыңыз? Ану, екі-екі-шеу. Сонымен ойлайды, заманға сай кино ғой, бүкіл әлемді жауап алған кино, мысал үшін. Бірақ та көбісі көрмейді, не үшін? Және де, сізде мынандай бар ма еліктеу? Егер де осындай күшті кино шықты, оны көру керек, мынандай күшті автор шықты, оның кітабын оқу керек, сізде сондай бар ма? Қызығасыз ба, қызығушылығыңыз бар ма сондай? Сондай киноларға қызығушылығым жоқ. Жоқ, тек қана кино емес, мен негізде айтып жатырмын. Әлемде болған нәрсе, да? Әлемде болып жатқан нәрседен хабардар болып отырамын. Болып отырасыз, иә? Рахмет. Трендтерден, аха. Иә, сен тез-тез айтып кетсің, мен баяндайын. Тез-тез айтып кетем. Жанна ханым жай былай білдіріп отыр да, мысалы, «Игра престолов» көрмеген адам, как будто отсталый деген сияқты намекпен айтып отырған сияқтысыз ғой сіз. Мен өзім қарамаған, сол үшін. Илья, сен бірінші неге сразу? Сондықтан ұрыспасаң болады, иә. Иә, ұрыспайын. Сондықтан сол бірден баян. Баян. Мен де көрмедім «Игра престолов». Қош келдіңіз. Егер де сізге болашақ жарыңыз, көзіңізге шөп салған жағдайда не істейсіз, ажырасасыз ба, әлде ары қарай сақтап қалуға тырысасыз ба? Айтыңызшы соны нақты. Өмірде өте кешірімді жанмын. Кешіресіз ғой. Ол мәселені бірге отырып, шешіп, талқылап, отбасын сақтауға тырысамын. Жоқ, шешімі болмай жатса егер де. Қоймай жатса да көзіңізге шөп салуды. Сіз тұра бересіз, бірақ шөп салған жағдайда егер де сізге білдіртіп болсын, білдіртпей болсын, не істейсіз сол кезде? Ажырасуға барасыз ба? Ажырасуға бармаймын. Барасыз ба, бармайсыз ба? Бармаймын. Бармаймын. Өзім сақтаймын. Ай, иә. Сәлеметсіз ба, қош келдіңіз. Айтады ғой енді 32-десіз, иә, қазір. Енді оқыдыңыз, тоқыдыңыз, жұмыс істедіңіз. Негізі мінезге келген кезде, 30 жасқа келген кезде мінез өзгерту мүмкін емес дейді. Егер сізге болашақ жарыңыз айтса, осылай да осылай, сені маған осындай мінезің ұнамайды, немесе скучноясың деп айтса, бір жоқ, бір сені өзгертуге, мінезін өзгертуге дайынсыз ба? Үнемі өзгерістерге дайынмын. Негізі стереотип бар да, сонда өзгермейді ол. Қатып қалды, бітті, 30 жастағы қыз өзгермейді. Жоқ, өзгеремін. Өзгертпей ақ қой деген стереотип. Кенеттемін, спонтанный человек, сондаймын. А сіз дайынсыз өзгеруге, иә? Күшті. Ағлан бүгін жерлесісі келіп, кәдімгідей белсенділік танытып отыр. Отыр да, «Игра престолов» туралы. Соны айтайын деген ғой просто. Келемін да, мысалға эмоциямен көремін да сериалды. Біреумен бөлісейін десем, ешкіммен бөлісе алмаймын, қатысушылармен ше. Айтпайсың ба? Шахтермен бөліссең болды. Эмоциямен бөлісейін десем, бөлісе алмаймын. Сол сұраймын да, сен кім көрдің? Бәрін сұрап шықтым, ешкім көрмеген сол. Ладно деп жүрді сөйтіп. Соңғы сан ұнады ма? Соңғы ұнаған жоқ вообще. Мә, құртты, иә. Шоке болдым кәдімгідей. Қатты құртты негізі. Сен жарайды. Жандәулет. Сөйтейікші. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Саламатсыз ба, вообще, қалайсыз. Жалпы салт дәстүрге қалайсыз жалпы? Салт дәстүрге жақсы ұстанамыз. Болашақта мысалға келін болып түскеннен кейін басыңызда орамал, үстіңізде халат киюге дайынсыз ба? Қалай дейсіз? Басыңызда орамал, үстіңізге халат киюге дайынсыз ба деймін? Дайынмын, иә. Және де екінші сұрағым, болашақта ұл қыздарыңызды қандай мектеп берген қалайсыз? Яғни орыс мектебіне, немесе ағылшын мектебіне, қазақ мектебіне? Енді жарыммен ақылдасып шешеміз ғой. А, мынандай бір сұрақ туды, иә. Жаңағы отбасылық өмір деп жатыр ғой. Кішкентай балаларды қазіргі таңда кейбір ата-аналар, енді оларды да түсінуге болады. Тіпті қарбалас болып кеткен кезде бала шыңғырып қоймайды, ан жаққа барады, мына жаққа барады, әйтеуір бір жарты сағат тынышталып мен тамағымды дайындап алайын дегенше қолына мысалы ұялы телефонды немесе планшетті беріп қояды да ғаламторда отырады ол бала. Өзінің мультфильмдерін көреді, басқаларын көреді, әйтеуір сол телефонға үңіліп кетеді. Осындайға қарсысыз ба, жоқ әлде бұл да бір шешім деп ойлайсыз ба? Енді кішкентай балаға телефон беруге өзім қарсымын. Телефонсыз өсіруге тырысамын. Одан басқа, яғни қазіргі дамып келе жатқан кітаптар бар, ойын, интеллектуалды. Демек, өзіңіз баламен айналысып, барлық уақыт соған бөлесіз. Бірақ қараңыз, кейбір отбасылар бар, мысалы, жасы тіпті бір 10-15-16-дан аспағанша, тіпті мүлдем ғаламторға жақындатпайым, технологияға жақындатпайым, өйткені бұл тәрбиесіне кері әсер етеді деген ұстанымдар бар кейбір ата-аналарының. Қалай ойлайсыз, дұрыс па бұл? Өйткені оған қарсы тараптар айтады мысалы, бала заманның ағымына сай технологияларды біліп өсу керек дейді біреулер. Біреулер жоқ, қажет емес, керек болса өз меңгеріп алады дейді. Сіз қайсынан? Енді бастапқы алғашқы 5-6 жасында өте керек емес. Одан кейін мектепке барғанда
ағымның, заманның ағымынан қалмау керек. Үнемі баланы дамытып, оқытып отыру керек. Түсінікті. Қызық болып маған осы пікіріңіз. Нұрсұлтан. Жаңағы шөп салса да кешірем дегеніңізге бір пікір туындатты менде. Жалпы шөп салғанда кешірем дейтін адамдарға мен өз басым таң қаламын. Махаббатпен кәдімгідей сүйіп үйленгеннен кейін менің адамым деп, адалдықпен үйленгеннен кейін барып, сіздің көзіңізге шөп салса, или мысалы жігіттің тарапынан да айтайын, өзі де көзге шөп салатын болса, еліне деймін де, онда ары қарай тұрудың қажеті жоқ деп ойлаймын мен. Өйткені бір шөп салған адам ешқашан да тоқтамайды да, сол үшін бірден ажырасқан дұрыс, өйткені адалдық жоқ жерде ары қарай ештеңе жоқ деп ойлаймын. Мүмкін, иә, сенің пікірің ғой, бірақ жалпы кеше ғана маған Асылхан бір түріктің мақалын айтқан еді құлағыма. Аудармасы қызықты. Үйленбеген адамға ажырасу қашанда оңай деген. Сен әуелі үйленіп алсаң, мен көреміз дегені ғой енді. Бірақ сенің пікірің бұл. Жанна ханым. Хош келдіңіз. Сізге мынандай сұрақ бар. Жалпы ер азаматтың ас үйге араласып, енді тамақ жасап жүргеніне қалай қарайсыз? Келешекте мысалы, күйеуіңіздің бір сіздің ұнататын бір тағамыңызды жасаса, арнайы сіздерге. Қарсы емеспін, қолдаймын, бірге жасап, ешқандай қарсылығым жоқ. Араласып, асыға араласып. Ал сіз үшін ше, Талғат мырза? Талғат, сіз қалай қарайсыз? Сіз өзіңіз көмектесіп, бір ұнататын тамағыңызды жасап берес па келешекте, мысалы, үйленіп жатқан жағдайда? Енді жоқ, мен айтайын дегенім, мысалы бір тамақты ұнататын. Жоқ, мысалға бұлай, жылына бір рет, 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні, енді жарыңызды бір қуанту мақсатында, сонда бір тосынсый жасай аласыз ба деген сұрақ қой? Е, таңғас, не тағда бір. Өйткені ер азаматтардың істеген тамағы әдемі дәмді болады да, сол үшін сұрап отыр. Баянның қытығына дейіп отыр бұл сұрақ. Еркек қой дейді. Әрине, еркектің тамақ істеген кухняда жүру деген қазан ошақтың ортасында жүру деген ерсі көрінеді ғой ер балаға. Неге ерсі? Егер де менің жолдасым тамақ істеп, мысалы шеф поварға тиіп жатсам да, мен кухняда өз қызметімді атқаратын әйел боламын біріншіден. Баян, қойш, шаршатпаша. Шаршатпаса, шаршатпа, Жанна, мәселен айтып. Неге сен сөйтіп айтасың? Негізі бар ғой. Жоқ, қарсы, Баян. Қарсымын, қарсымын, мысалға Жанна ханым. Жоқ, Баян, сен түсінші. Мысалы, ұнататын тамақты жасап берсе, ол өте керемет қой. Өте қарсымын, өте қарсымын. Ер азаматтар күшті жасайды тамақты. Көрдіңіз, ет асып неді? Қазан ұшықта жүрген көрдіңіз ба не? Болады, болады, болады. Күніге емес қой, Баян, күніге емес. Шөп салу жаңа мәселесінде айттастадың ғой сен. Ой, қазір бірден ажырасып кету керек, анау да мынау деп. Сен өзің бірінші әлі қатын алған жоқсың, әлі баласың біріншіден. Мен егерде маған шөп салып қоймай жатса, егерде байым, мен ешқашан қайтпаймын. Сол үйде қаламын, либо тоқал ал деп айтамын, либо екеуміз мен де тұра бер, болмаса кете бер деп айтамын. Бірақ мен ата енеммен доказа қаламын. Кетпейсің. Қош келдіңіз, кешіріңіз. Еркектің тамақ істеуі дегенде негізі істеу керек еркек. Еркектің қолынан шыққан тамақ ол тәтті болады дейді ғой. Екі айда бір рет әйелін неге қуантпасқа тамақ істеп. Ол әйелім де мен жұмысым істеп жүрсе, мен де жұмысым істедім. Үлгермей жатыр, үйге келді, бір менің демалысым болып қалды, бір жақсылап тамақ істеп, стол дайындап, шайын қойып, әйелімді күтіп алып. Онда тұрған еш нәрсе жоқ сенің. Өйткені ол мені күнде жұмыстан күтіп алады, шайын береді, тамағын береді. Мен бір рет соны көңілім сол әйеліме берсе, онда тұрған еш нәрсе жоқ. Пікіріңе толықтай қосыламын, және де баянға мен кішігірім айта кететінім. Қай ата бабаңды көрдің тамақ істеп ет асып жүргенін дейсің да, бірақ мен саған айта кетейін, бізде қазақтың жері кең ғой, әр мекен өзінше бөлінеді. Бір мен бір жерді көргем, әйелдерім бәрі дастархан жасап жатқан кезде еркектер плов басып кәдімгідей ас беріп жатқанда құдай тамақта кәдімгідей тамақты пісіріп үлкен қазанға кәдімгідей беріп жатқан тамақ істеген еркектерді көрген. Сол себепті ондай тамақ істемейтін еркекті, тамақ істейтін еркек қайдан көрдің деп беттен алудың қажеті жоқ. Себебі кейде болады ғой үйде, мамамыз жоқ кезде, папамыз да кейде тамақ дайындап қоятын күндер болады. Бала шаға үшін да мысалы. Сол себепті ойбай қазан ошаққа жоламайтын еркек құрсын, еркек жоқ дейтін пікір ол мен ойымша қате. Сол себепті қыз жігіт боп бөлінбейді ас үй. Бірақ енді негізі қазан ошақтың ожауын әйел адам ұстаған абзал. Мен айтайын. Альмира айтып отыр ғой, бөлінбейік деп. Қалай бөлінбейді? Бөлінсін неге? Ас істейтін кездер болады. Мысалы, палау басу, еркектің істей алатын тағамы, еркек істеу керек дүниелерді де. Ал енді үйде бала шаға әйелің ауырып қап, әйелің болмаса, бала шағаңа тамақ істеуге өзіңе істейсің. Бірақ әйелің бола тұра
кухняда барып, макарон куырып, болмасын. Мен ешқашан бөліп айтып жатқан жоқпын. Мен керісінше ожау әйелде болған дұрыс деп жатырмын. Бірақ баянның айтқан пікірі, қай ата-бабаңнан көрдің, еркектің қазан ошақта ет асып жүргенін деген айтып жатсын да? Ей, осы жерде отқан жігіттер любойын сұрашы, студент болса тамақ істейді өз үшін. Әр адам сиялады, бар онда тұрған. Шырылдат жұмыртқа қуыра береміз. Жалпы негізі менің жеке өзім пікірім, мен тамақ істегендердің еркектің құптамаймын, әйелі бола тұра. Енді әйел ауырып қалса, бала шағасына да бұлай болса. Ал енді әйелің тамақ істесең, сосын бір кезде балаңды жуындырып жер, сосын жай пылесос істей сал, сонымен жайып жұмыс істеп кетсе. Жоқ, ол мен ода тұрған ешнәрсе жоқ деп ойлаймын, бөте. Ол намысқа да жатпайды. Еркектік істеген нәрсеге жатпайды. Сен бір рет айына бір рет екі рет әйелді қуантсаңшы, одан тұрған ешнәрсе жоқ. Сен аварат оны бір андай бір ризашылығына, поддержкасына, ой, жанымен тамақ пісіріп қойыпты деген бір көзқарасына сондайға дейтесің, абай, сен жоқ, күнде ұстамайсың ғой. Жоқ, екі айда бір рет деп атсың ғой. Сол екі айда бір реттің айына бір рет, сосын аптасына бір рет көп аласып кетемін. Жоқ, ол саған болса. Жайлап өзің, менің жаным қазір тамақ істейсің. Жоқ, жаным қазір деп бар. Жоқ, ода тұрған сол жоқ, мен қазір жаным тамақ істейсің саламын. Мен райында келген кезде, қалай айтсам болады. Қыздарға да айтарым, негізі қыздар бастарын болып отырса, күйеулерің тамақ істейін деп жатса, керек жоқ деп өздерің істеген дұрыс шығар, барып күйеулерің де сендерге барып машинаны жөндеп қар күреді демейді. Мен дейші өзім, маған әйелім тамақ істеп берші деп айтса, қуасың ба деп айтамын шынымды. Жоқ, жаңағы баянның айтқан сөзін Альмира түсінбей жатыр да, баянның айтқысы келгенін кішкене басқашарақ жеткізсек, мысалы өзің ойлашы, Абай Құнанбаев деді. Өзің қалай елестетесің, Абай бабамыздың өлең жазып болғаннан кейін барып отбасына, әйеліне барып тамақ жасап жатқандығын елестету мен үшін қиын деп жатыр. Сондықтан енді қай ата-бабаңнан көрдің дегені сол шығар. Бірақ енді басқаша алсақ, біз енді жауынгер халықпыз ғой. Ат үстінде осындай кең байтақ жерімізді кәдімгідей білектің күшімен жаулап алған халықпыз. Өзің ойлашы, мысалы 10,000 әскер бір жаққа аттанды делік. Оның ішінде әйелдер жоқ. Аштан қырылып қалады ғой өздеріне өздері тамақ жасамаса. Сондықтан енді ер азаматтар мүлдем тамақ дайындамады дегенге мен де сенбеймін, мысалы. Иә, дұрыс айтасыз. Негізі ер азаматтар көбінесе әйелдерге қарағанда шынымен де тамақты тамақты негізі дәмдірек. Қатысушылар негізі дәмдірек пісіреді да. Мен ойлаймын, ас үйдің ханзадасында тұрған ешқандай айып жоқ деп. Не деді? Кішкене тыңдап үйренейікші қатысушылар. Ду-ду әңгіме, Гүлшат пікір айтуға тырысып жатыр, кедергі келтіріп жатсыңдар. Түркияда негізі белгілі бір шеф-повар бар, Нусрет деген. Лайнан, өзінің кәдімгідей несі болып кеткен да, мынау фишкасы болып кеткен, осылай еттерді пісіреді, және ол қазір бүкіл әлемді жаулап алды десек те болады. Сондықтан мен ойлаймын, ол қайта көбінесе мейрамхана. Негізі Нусрет ол өзі шеф-повар емес, ол не, қасапшы? Жоқ, жалпы дегенім ғой, енді көп мейрамханаларда негізі ер азаматтар тамақ пісіреді. Әсіресе Түркия елдерінде мен байқаған. Сондықтан мен ойлаймын, менің үйімде мысалы анам жұмыстан үлгермей жатса, папам етті асып қойып жатады. Онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Мен қайта папамның тамағы мамамдыкына қарағанда кішкене дәмдірек болады шынымен де. Парасат, нағыз тамақтың маманы. Не дейсің өзің? Сіздерде шеф-повар кім? Бізде шеф-повар еркек. Шеф-повар еркек, қалған барлық көмекшілер әйелдер. Барлық болын қадағалайтын сол шеф-повар. Енді біздің үйде шыны керек бір екі айда бір ұямыз бит кету емес, көмектесу ретінде жасап беру мүмкін. Енді бұйта бүйтіп терең қабылдап кеттім бөтеше. Просто көмек ретінде әйелің ауырып қалса, балаң бүйтіп істеу. Бұйта. Жоқ, просто баянды бүйтіп күрделендіріп. Жылына бір рет деп қана айттым мен. 8-ші наурызда. Еркелету ретінде бір әдемілік жасайды. Шынымен сосын жаңа Гүлшаттың айтатындай бар шынында да. Бір папаң жасаған мама ренжіме, папаң жасаған тамағы дәмдірек болады. Бір кішігірім андай қылып жасаса да бір дәмді болып, бәріміз ойба қалмай сөйтіп отырмыз ана жерде. Негізі білмеймін, мен ол нәрсеге ауылда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын мен ше. Бір жең бірдеңе оқып қалмайды, қисайып қалмайды, түсіп қалмайды деп ойлаймын меніңше. Кәдімгідей жаза көмегін тигіз, ода тұрған ештеңе жоқ. Жоқ шың ғой, Бутия, мысалға қарашы, табиғат аясына шыққан кезде барлығымыз, отбасымызбен, жанұямызбен шыққан кезде кәуапты, яғни шашлықты жасайтын әйелдер емес, аналар емес, біздің папаларымыз ғой. Жоқ, мен жоқ айтып тұрмын ғой, жаңағы істейтін астар болады. Былай түсіндірейінші мен жеке.
Айелин телевизор көріп, телефон шықылап жатат, мен кухня бар, тамақ істеймін бол. Онда әңгіме болмады. Ал жаңағыдай, не апқа деймей, айелин роддомда екі қабат, екі балаң аштыр, ол көзі өлтіріп істейсің ғой, мен сонда жерде істеймін, ондай жерде. Ал жаңағыдай, бірақ андай жылына бір рет, там, 8-ші наурызда айелинді бір еркелетейш деп, бір тамақ істеп, ондай, өзім істемейтін сияқтын. Білмей, басқа дүниелер берсем де өзім істемейтін сияқтын. Өзім көрмеймін. Бізге кешіріңіздер, қабырғасқан көрермен бар екен. Пікірін тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Қайырлы күн, қалауым тікелей эфиріндесіз. Пікіріңіз? Қосылдың ба? Иә, қосылдыңыз. Қалыңыз қалай? Пікіріңізді айта берсеңіз болады. Тек қана бізді телефон тұтқасынан тыңдаңыз. Телевизордан тыңдамаңыз бізді. Жақсы, жақсы. Рахмет тұтқаныңызға. Аха. Ең алдымен айтатыным, осы қалауымның басын аяғынан мен көрушісімін. Аха. Аша Батайды да көрдім, ол жақсы қыз. Енді кейінде Динара менің Шахкерім. Шахкерімді езелден жақсы көрім. Дауысынан, отырған орындығынан жақсы көрім. Рахмет жүргізгендермен. Жаңағы айтар пікірім ер азаматтың тамаққа айналысқан дейді. Әнде баянды әнсе естеймін көп кісілердің пікірінен. Баян өте дөрекі қыз, былайша айтқанда. Қазақтың қызына баянның сөздері ұнамайды. Кішкене адамгершілігі болып қыз баланың ибадаттығы керек қой. Ал енді ер азаматтың тамаққа айналысқан. Міне Әлмира өте ұнамды қыз. Әлмира орнықты сөйлейді, қай уақытта болса да. Бауыржан да орнықты сөйлейді. Жаңағы сөз Әзиздің сөзі өте ұнамды. Ал енді неге ер азаматтың өз үйіндегі дастарханында әйеліне көмектескенін неге оны айып етесіздер? Мысалы оның тіпті баласы бар. Баласы жоқ болған күнде де жұмыстан әйел кейінірек келеді. Ер азамат ертерек келеді. Сонда ол не отыру керек пе? Телевизорды күзетіп, оның көмектескен ешқандай әйел жоқ. Менің жасым 80-де, менің балам бар, үш немерем бар. Балам келеді ма, ол жарайды қазіргі уақытта ораза. Оразаларыңыз көпті болса айтқандай, кешіріңізде. Олар аузы ораза. Олар келгенде, тамақ келгенше балаларым, тамақ немерелерім жасайды. Ал енді одан кейін таңертең тұрады, сәретін келін жасайды, дайындайды. Онда тұрған ай ешқандай жоқ. Ал енді олардың бір қолы тимей жатса, ер азаматтың бір жақсы көрген өзінің тамағы бар. Жаңа айтып отырсың бауыржан, ер азамат палау жасайды деп. Міне сол палау жасайды, басқа жайды тамақтарды жасайды. Сонда оның ешқандай айыбы жоқ, балалар рахаттанып ішеді. Содан кейін айтарым, сол баян өте грубо сөйлеп, қазақша айтқанда дөрекі. Рахмет, хабарласқаныңызға рахмет. Әріңізде теңдеріңізді танымыңыздар, ер азаматты онша көп нете бермеңіздер. Рахмет сізге. Қазір әлде әңгімеңізді тыңдауға мүмкіншілік болса шіркін деп отырмыз, бірақ қазір жарнама көруіміз керек. Сондықтан сізге рахмет айтып қоштасып алайық, содан кейін Талғат Мырзаның шешімін естіп.